Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге ғажайып әлемнің қызықты әрі керемет сөздерімен бірге танысайық. Кеттік ендеше. Ұзын жылан, қысқа жылан, ұлу баяу, ал күшік тез. Ірі балық, ұсақ балық. Күн ыстық, күн суық. Тәтті балмұздақ, ал жуа ащы. Жалғыз шар аз, бірнеше шар көп. Доп қатты, жұмсақ жастық. Көлік алыс, мұнда жақын. Аю үлкен, тышқан кіші. Керік биік, жолбарыс аласа. Қалың киім, жұқа киім. Бірнеше кітап ауыр, жалғыз кітап жеңіл. Жуан ағаш, ағаш жіңішке. Келесі кездескенше!